Қазір Қазақстан нарығында энергетикалық сусындар сатылымы күн санап артып барады. Мұндай сусындар ұйқыны ашып, күш беріп, сергек жүруге көмектеседі. Сондықтан да жастар да, мектеп оқушылары да осы бір сиқырлы сусынға құмарақ. Алайда дәрігер мамандар оның адам денсаулығына орасан зор зиян келтіретіндігін айтуда. Өте зиянды дүниелер бұлар. Себебі бұлардың құрамында мынау адам организміне теріс әсер ететін заттардың мөлшері жоғары. Мәселен, бұны енді адамға күш береді, қуат береді, сергітеді, адамның көңілін көтереді дейді. Ал енді оның себебі оның құрамында шынында да мынау наркотик сияқты адамды жандегі тітіркендіріп сергітетін кофеиннің мөлшері өте жоғары. 4 есе жоғары. Мәселен, егер тәуліктік мөлшері кофеиннің максималды дозасы 150 миллиграмм болса, бір банкісінде бұл жандегі ішімдіктердің, энергетикалық ішімдіктердің 350-ге шейін жетеді, 400 миллиграммға шейін жетеді. Бұл сусын адамды алкоголь мен есірткі секілді өзіне тәуелді етеді. Мұны ғылым дәлелдеген. Оның құрамындағы кофеин, эфедрин, адреналин мен никотин қышқылы басқа да синтетикалық қоспалар асқазанда жараның пайда болуына әсер етеді. Жүрек қан тамырларының тарылып, жүйкенің жансыздануына, бүйрек жұмысының бұзылып, мидың әлсіреуіне әкеліп соғады. Оның құрамына қазір әртүрлі химиялық заттар қосылады. Теобрамин дейді, гуаран, сонан соң витамин Б қосады. Сонан соң тез сіңірілетін углеводтар, көмірсулар қосылады. Соның нәтижесінде адамға бір сергіп, қуат, күш біткендей болады. Ал шын мәнісінде бұл ішімдіктер адамның өзінің энергиясын пайдаланады да, бір адамды бір жаңдегі босатып, сондай бір адамды жаңдегі бір сергітетін жағдайға жеткізеді. Энергетикалық сусындарды жиі пайдаланатын мектеп жасындағы балалардың бауыры 35 жастағы маскүнемнің бауырымен бірдей. Бұл улағыш сұйықтықты балалар көп ішсе, жастайынан түрлі дертке шалдыққыш болады. Тіпті оны тұрақты пайдалану белсіздікке алып келеді. Демек, ұлт болашағын ойласаңыз, мұндай сусыннан аулақ болғаныңыз жөн.